Маңғыстау облысындағы Басқұдық ауылының тұрғындары аммиак деп азот өндіретін зауыттан шығатын зиянды қалдықтан уланып отырмыз деп дабыл қағуда. Айтуларынша, бірнеше жылдан бері кішкентай баладан еңкейген қарияға дейін қышымадан бастап аллергияның түр-түрімен ауырады. Осыны айтып, ауыл халқы бірнеше рет жергілікті әкімдікке барған, бірақ тыңдайтын құлақ табылмапты. Ал зауыт басшылығы зиянды қалдықтарды төгуге рұқсат берілген деп отыр. Тараптардың тартысын тілшіміз Айман Нұрмағанбет тыңдап келді. Бұл канал арқылы азот пен аммиак селитрасын шығаратын Қазазот компаниясы өткір иісті қоқысын қалдық көліне төгет. Каналды жағалай орналасқан Басқұдық ауылының тұрғындары зиянды қалдықтардың зардабын көріп отыр. Каналдың беті дұрыс шабылмағанынан ауаға тараған иістен тұрғындардың тынысы тарылып, тіпті үйінің терезесін ашып отыра алмайтын халге жеткен. Басқұдық ауылының тұрғындары зиянды қалдықтардың зардабын тартқалы бірнеше жыл болды дейді. Ауылдың сорына айналған улы каналдан шығатын иіс біразының денсаулығын мүжіп біткен. 10 жылдай болып тұрватқанымызға, біз осы аллергиядан қиналватырық. Әсірсе күйімдікі не, қатты болып кетті. Өзім бұлайда аллергиям бар, жаңа бұрынғыдан. Балдарымызда уже басталватыр. Аммиак селитрасының қалдығы өлексе сияқты сасиды екен. Мұндай қауіпті заттарды каналдан ағызу дұрыс емес дейді тұрғындар. Сондықтан олар денсаулыққа зиян каналды жабуды талап етуде. Селитра аммиактың суға қат, аммиак кәдімгі олап жатыр халықты. Біздің таламыз соны жоқ қылу, жауып тастасын. Кеңес үкіметі кезінде салынған каналдан тәулігіне 1000 текше метр аммиак қалдығы төгілет, ал Басқұдық ауылы 2007 жылы құрылған. Сондықтан о баста бұл жерде ауыл болады деп ойламадық дейді Қазазот басшылары. Оның үстіне химиялық қоспаларды төгуге арнайы рұқсаты да бар көрінеді. Десе де былтыр тұрғындардың шағымы бойынша экология департаменті каналдан жіберілетін қалдық көлемі тиісті мөлшерден асып кеткенін анықтапты. Осы үшін қомақты айыппұл да салған. Бұл канал біздің есебімізде емес. Бұл канал басқа мекемеге, лидер құрылыс сервиске жатады. Біз со мекемеге жыл сайын ақша төлеп тұрамыз. Проект бойынша открытый, ашық мен жіберетін еді суды. Қазір біз на ертең құдай қаласа бітіреміз, оны уже құбырды салдық. Құбыр бойынша су кетеді. Ешқандай жабылған құбыр. Ешқандай не иіс, не келмейді на Басқұдық селосына. Өздеріңіз ашаңызды, мана компания емес. Бұл өздеріміз оны салдық, Қазазоттың есебінен. Қазір компания жаңа зауыттың жобасын жасап жатыр екен. Оған өз қалдығын қайта өңдеп шығаратын құрылғылар орнатылмақ. Бірақ оның жүзеге асырылуына 4 жыл уақыт кетеді дейді. Сондықтан Басқұдық ауылының жағымсыз иістен қашан құтылары нақты белгісіз. Айман Нұрмағанбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК, Маңғыстау облысынан.